Üyümünün mağında көлік қоятын орын жоқ. Көршілерім сым мен темір шынжыр мен тор мен жалпыға ортақ ауланы бөліп, өздеріне шағын автотұрақ жасап алған. Жақында арнамызға осындай шағынмен бірнеше қала тұрғыны жүгінді. Бұл қаншалықты заңды? Осы сұраққа жауап беріп көрейік. Бұл Брусиловский көшесіндегі 5 пен Совет көшесіндегі 36-шы үйлер арасындағы аумақ. Соң аталған мекенжайдың тұрғындары есік алдына шлагбаум қойып, ауланы бөліп алыпты. Қоршаудың ішінде бірнеше темір тұлпар тұр. Бұған көрші үйдің тұрғындары қарсы. Это общий двор, как бы два дома и дворик небольшой. Алып қарайтын болсақ, бұл екі үйге тиесілі аумақ. Ауламыз өзі шағын ғана. Бір шетінен қоршалып, көрші баспананың тұрғындары ғана қолданғаны ыңғайсыздық тудырып отыр. Оның үстіне Совет көшесі 36 мекенжай бойынша тұратын адамдар бізбен кездесу өткізбеді. Яғни өздері шешім қабылдап осындай іске барды. Сүрлім барысында осы үйде тұратын адаммен де тілдесу мүмкіндігі туды. Бірақ ол сұхбат беруден бас тартты. Айтуынша, ауланың бір бөлігі осыдан 10 жыл бұрын тұрғындарға қалалық әкімдіктен кондоминиумға, яғни пайдалануға беріліпті. Сондықтан осындай қоршау жасалған екен. Ал мына шлагбаумды Брусиловский 5 мекенжайы бойынша орналасқан үйдің тұрғыны қойып алыпты. Бұған өзге тұрғындар қарсылық танытты. Сөйтіп көршілердің арасында дау туады. Даудың соңы мына шлагбаумдағы құлыпты темір кесетін арамен кесуге дейін алып келеді. Яғни көршілер мына аумақ барлығына ортақ болу үшін осындай қадамға барған екен. Ауланың бір бөлігі қоршалған, ортада құлпы кесілген шлагбаум тұр. Онымен қоймай мына жақта гараждар орналасқан. Осылардың барлығын қосып қараса, кез келген адам аумақта көлік қоятын жер тапшы деген ойға келеді. Обращался в данный момент я. Бірнеше мемлекеттік органға жүгіндім. Бір мекемеге барып, мәселемді айтсам, келесісіне сілтейді. Әзірге еш нәтиже болмай тұр. Ауламыз өте тар. Балалар үшін жасалған ойын алаңқайы да мүлде көңілімізден шықпайды. Тағы бір айта кетерлігі, гараждардың иелері Брусиловский 5-те емес, қаланың өзге аудандарында тұрады. Балалар үшін жасалған алаң шынымен де тар. Мұндағы дүниелердің тозығы жеткендіктен жаңартуды қажет етеді. Әрі алаңға ескірген нысанға өте жақын орналасқан. Келесі шағым Абай көшесінде орналасқан 61-ші үйдің тұрғынынан түсті. Мұндағы адамдар шлагбаумның шағын түрін қолданған екен. Өздеріңіз көріп тұрғандай құлып бар. Осыған қарағанда көлік иесі кілтпен ашып, осы жерге өзінің ғана машинасын қоятын сыңайлы. Мұндай мәселені қалай шешеміз? Көлік қоятын орын таппай жүрген тұрғындар полицияға хабарласа алады. Мамандары заң бұзушылықтың барын анықтаса, пысықай тұлғаға ескерту жасайды, немесе әкімшілік кодекстің 505-ші бабы бойынша айыппұл салады. Айыппұлдың мысалы мөлшерін айта кететін болсақ, біріншіден ол азаматтар енді сол жасалған автотұрақты заңсыз мойындап, егер жақсы солай өзінің кінәсін түсінетін болса, ескерту жасалады. Егер ол қайталанып жататын болса, мысалға 5 айлық көрсеткішінен 100 айлық көрсеткішіне дейін әкімшілік айыппұл салуға болады. Олқылық түзелмесе, қалалық әкімдікке қарасты жер қатынастары бөліміне жүгінуге болады. Мұндағы мамандар мәселені бастан аяқ қарайды. Соңында автотұрақтың белгілі бір тұлғаға емес, мемлекетке тиесілі екені анықталса, заңсыз автотұрақты жою бойынша шара қолданылады. Таяқтың келесі ұшын қарастырайық. Жерлестеріміз жергілікті билік арқылы көлік қоятын орын жасата да алады. Ол үшін кооператив төрағалары жиын өткізіп, барлық тұрғынның қолын жинауы керек және өтінішті тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне тапсыруы тиіс. Өткен жылы қаламызда автотұрақ салу жұмысы жүргізілді. Биыл бұл шаруа жалғасын табады. Қолымызда тізім бар. 2022 жылы біз 26-ға тарта көлік тұрағын жасауымыз қажет. Балалар алаңқайында назардан тыс қалдырмаймыз. Бүгінге дейін ойын алаңы бойынша тұрғындардан 87 өтініш келіп түсті. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсен, Қазбек Арықбаев, МТРК.